таңдап талғап жылқы мінген ат үстінде кірпі келген алаш еліне ассалаумағалейкум деп амандастық. Ұлт өнері ұлттық арнада. Бүгінгі қазылар алқасымен әдеттегідей таныстырып өтейін айтысымызды бастамас бұрын. Қазақстанның халық әртісі, Қазақстанның еңбек ері Асанәлі Әшімов. Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, әнші, сазгер Алтынбек Қоразбай. Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті, журналистика мәселелерін зерттеу институтының директоры, профессор Намазалы Омашев. Қазақстанның халық ақыны Әсия Бергенова. Сонымен қатар Жүрсіннің жүректері жобасының басты қонағы, ақын, айтыстың жанашыры Жүрсін Ерман. Жүрсін ақынның өзі бірін қолында көріп, бірін тайында танып, енді бірін бесінде бәйгеге қосқан ақындардың келесі жұбын анықтау үшін біз аға буын тобының топ басшысы Серік Қалиевке жүгінеміз. Серік Қалиев, бүгін кім шығады? Қазақ руханиятының қара шаңырағы, Қазақ радиосының Алматы қаласындағы бөлімін басқарып отырған біздің саха ақынымыз Бақыт Жағыпарұлы шығады. Бақыт Жағыпарұлы мен сөз одасына жас буыннан кім шығады? Топ басшысы кім қазір жас буыннан шығайып? Кәрілерді қыруға кіріскелі келіп тұр Қайыртайдың Рүстемі. Рүстем Қайыртай, қошеметтеріңіз. Бақыт Жағыппарұлы, Алматы облысы, Райымбек ауданы, Шалкөде ауылында дүниеге келген Ануарбек Байжанбаев және Бейбіт Құсанбек атындағы сыйлықтардың иегері. Көптеген республикалық ақындар айтысының жүлдегері. Рүстем Қайыртай, Алматы қаласында дүниеге келген балалық шағы Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданы Үштөбе ауылында өткен республикалық және халықаралық айтыстардың 4 мәрте бас жүлдесін иеленген. Ердің туы намыс тақырыбы, егерде мен тақырыбынан Ким Чен Ын мен Дональд Трамп. Дональд Трамп, Ким Чен Ын. Бәрекелді. Ақындар, орындарыңызға жайғаса беріңіздер. Ердің туы намыс, қоянды қамыс өлтіреді, ерді намыс өлтіреді. Малым жанымның садағасы, жаным арымның садағасы деген біз үшін бұдан асқан тақырып жоқ. Ақындар екінші бөлімде бірі Дональд Трамп, бірі Ким Чен Ын болады. Кеңейтіп ардын өрдің керегесін қоздырып көрерменнің делебесін ал енді ақындарын бастаңыздар айтыстың мәдениетті ерегесін. Қандастарын аман ба бала шаға малбастарың өсі жайлау төбесі қыстау қалқым сіздерді көріп бүгін сөз бастадым шапалақ шаттығыңнан шабыт алдым саумалын сіміргендей бозғасқаның бұл айтыстың майданын қыздыралық тен қайрап қызыл тілдің алдаспанын Рүстем қарпып сүйет, ағаң сені басқадан артық сүйет. Сүймендей сөзім өтсе сүйегіңнен демегін ағам қолы артық дейет. Тартып тістеп көрейін, тартып тістеп тұяқпен түрткілейін. Тұлпар жылқы құлынын тарпып сүйет. Ай, ел шошиды бұл күнде. Үрістем сенің атыңнан, айтысқанның барлығын қоғадай қырып жапырған. Саға бүйеннің бойында, Мұхан Төлебаевтың тойында, мұна бала келмей қап, сол күні менде ақырған. Құдайдай сенген Үрістем, Құдайдай сенген Үрістем, келмей қап мені қатырған. Ал содан соң сен айтысты қойып жүрдің, байманап ауқаттының тойын қудың. Ұмытып елге берген уәдеңді шалықта барасынды ойын қудың. Өзгеріп содан әнің ай, біздерді кеттің танымай, ойыныңды айтпаймын, ойыныңды айтпаймын, ешіңіз білсін әлі ай.
желден елдің ерке айқай ақау. Елігіміз болса да кешіретін неміміз. Бәке өзің бозбала болмағандай, қайдағы қылжақтарды телідіңіз. Жастық шақ ол жартылай ақымақ шақ, жатқызама жігермен ерігіңіз. Бойдағы энергиям асып тасып, әр нәрсеге ауды ғой көңіліміз. Ойынға да тойға да әуес қылды, жермен көкке сыйғызбай желігіміз. Шақырған айтысыңа келмей қалса, қатты ұйықтап қалған ғой серініңіз. Түн-түн түлкідей түнде жортып ол кездерде, бойдақтық болып еді серігіміз. Әйтеуір отызға кеп отау тігіп, жақсы жаққа бұрылды өміріміз. Мінекей тақуа боп тақия киіп, нәпсімізге дедік қой жеңіліңіз. Жер көкке сыйғызбаған желімізді бір түнде ақ шығарды ғой келініңіз айқай. Қайда деп күтіп отыр қандасым да, жанұям жарым балам жолдасым да. Түгел Қазақстанды тізіп айтып түгендеп алайыншы алғашында. Ақтөбе Орал менен Ақтау Атырау батыстың байлық жатыр жан басында. Бақ береке ұйып тұр оңтүстік пен Жамбыл мен Шымкент, Жамбыл мен Шымкент Қызыл Ордасында. Падрава Павлодар Петропавл солтүстігім, аюдың жатырсыңдар дәл қасында. Шығыстағы Семей мен Өскеменім төрт мезгіл қар жататын тау басында. Ортада Ақмолам мен Қостанайым алтындан асып тасқан қан басында. Ән менен кеннің елі Қарағандым сарқылмас сар алтыны сан ғасырда. Жер жаннаты Жетісу Талдықорған жаратқан бояп берген жап жасылға. Ал енді Алматымның орны бөлек, ақ сүттің иісі бар алмасында. Ақорда Астанаға бөлек сәлем, жүрмізде паң сөйлейтін ханғасында. Барша Қазақстанға басым дейдім, жантайып Қазақстан арнасында айқай ай. Іздейін деп отқам жоқ тырнақ тапқыр, кешегі мың жақсыдан жұрнақ қап тұр. Еншімізге берілген тақырыпты ендеше тербетейін құндақтап бір. Бұл дүниені базарға теңеп кеткен бабалары мекен ғой шындап тапқыр. Дүние деген базарға бардым кеше, соны жұртқа айтайын жұмбақтап бір. Ол жерде махаббат деп аталатын ойыншықтың түр-түрі тымғаптап тұр. Намыс пен рух деген дүниелер ең арзан тауар болып күн қақтап тұр. Кезек-кезек киесің ауыстырып, достық дейтін маскалар ыржақтап тұр. Ақыры не болмақшы бұл базардың, безбеннің екі үшіндей бұлғақтап тұр. Қымбаты судай болып арзандап тұр, арзаны удай болып қымбаттап тұр айқай. Ай, ер болып мына фәни өмірге кеп, ез болып күн кешкенше өлу керек. Жасықтық деген нәрсе ер жігітті биікке жеткізбейді жолын бөгіп. Бірақ бүгін қыздарда намыс демес, табысты жігіттерге көңіл бөлік, көңіл бөлік. Еркектер енді осыған кім кінәлі, көңілді неге сонда бөлу керек. Намысты боп табысты болмасаңыз, құр кеудеңді соғамас береме соғу көмік. Табысты боп намысты болмасаңыз, кімдер саған құрметтеп төрін береді. Мына қиын заманда сондықтан да екеуінде қызғыштай қору керек. Ер жігіт намыскерде болу керек, ер жігіт табыскерде болу керек айқай. Ай, қаруменен дайындап жарақтаға, шайқасатын сәтіңде қарап қама. Кәнігі кәрі құлақ журналистсің, қарамайтын жүзге де қабаққа да. Ақбас академиктерді жинап алып, түрлі сұхбат құрасың әр аптада. Сауал қойып үйренген ағамызға, сауал қойсам деп едім сәлек қана. Неміс неліктен намыс оты өшкөлі тұр, кінәлі емес шығар арақ қана. Неліктен ұят көлі ортаюда, осыған кім береді жауаптаға. Сатқындық бізге қалай пайда болды, тасадан бізге неге оғаттаға.
Радиом, радиом деп рахмет айтып, өзіңе айта бермей мадақтама. 30 жыл радиода не істеп жүрсің, осыған жасамасаң сараптама, айқаяға. Үрістен сауал берсе, сәлаққана талдап жасап, көрейін сараптама. Сауал сізден болғанда, жауап бізден. Тыптыныштыңдай білгін тағаттаба. Кім білмейді тарихтан ерлігімді, арнамысты таптатпас өрлігімді. Бірақ менің айтарым басқа бүгін, ескалайын мен азгем кемдігіңді. Қойдан жуас қоңырқай қалқым менің, демеңдер бүгін ғана ел бүлінді. Кердеңдеп келімсектер таптадырас, қазағым жуастық пен кеңдігіңді. Ай үрістім, үрістім, біз баспаған жол бар ма? Сан сүрініп, сан құладық орларға. Елім айлап еңіреген қазағым, 300 жылдай бодан болған жоңғарға. Олыңды құл қызыңды күн еткенде, қазағыңа одан асқан сор бар ма? Содан бастап тайды біздің бағымыз. Әдіре қап қорадағы малымыз. Жермен жексен болып намыс арымыз, көзімізден бұлбұл ұшқан жанымыз. Бахадүрлер атқа қайта қонғанда, ол рас қой асқақтады әніміз. Қолға түскен қалмақ қызын қатынғып, содан бастап бұзылды тек қанымыз. Осындай мінездерде өзгереді ысқасты ата жаудың көздегені. Жылан деген өлмейді өзуына, тек қан олар өзгені. Тек қан олар өлтіреді өзгелерді ауайым. Қаласаң ал үрістем қағысуды, үдеткін әрі қарай шабысыңды. Кешегі қан майданда момышылы момышеп болмаймын деп жанышырды. Ұлтшыл деп батыр деген ат бермеді, демеймін одан ердің сағысында. Ел намысты ортада омашылы, тыңдадық аға талай дәрісіңді. Мәскеудің архивтерін қопарғанда, қолқаңа көп құжаттың шаңысыңды. Қазақ радиосының атасы Ахмет деп тыңдерекке көтердің арысымды. Радио тарихы дау болғанда, омашып қорғақ қалған намысыңда яйын. Десекте бауырларын ағасынар, ағаның болмай дәргез бағасы дәл. Жөргөгін жеп туған деп бүгінгілер, жастарға ағамыздың наласы бар. Мағжан сенген жастардың баршасына, намыссыз дегеніңіз жала шығар. Әлім сақтан белгілі бұл қоғамның ішінде құласы бар, аласы бар. Жастарға үмітпенен сенім артпай, алаштың қайтып ертең бағашылар. Өнерде, ілімде, білімде де көш бастаған, жетеді жеткіншектер санасы бар. Отан үшін отқа да түсеті ғын, әскерде де сарбаздың дарасы бар. Спортта, өнерде де, билікте де қазақтың қанша текті баласы бар. Біздердің жастардың тек жалғыз міні, қойдай момын мінездің доғасы бар. Ашуына бір тисең ал бірақ та, аш қасқыр мен шайқасар шамасы бар, айқаяға. Тәнін бақиына көпір еткен, жаңылмай кәлимәсін оқып өткен. Малым жаным арымның садағасы деп бабалар иманға бекіп өткен. Сол сом жүрек ерлердің ұрпақтары ұл болмасын рухтарын шетін еткен. Жеріңнен алтын күміз азайса да ар намыс жоғалмасын көкіректен. Алладан сарқылмайтын сауап алсын аз айлық алса дағы өкіметтен. Өйткені елді ел ғып ұйытатын өрліктеп данышпандар пәтіп өткен. Ұлттың да қасиеті жойылады, ұяттың қызыл өшсе екі беттен, айқаяға. Намыс деген туған жұрт төрді сақтау,
ұлттық нағыш рухани мөрді сақтау, көз жанарың секілді көлді сақтау, білектегі күшіңдей белді сақтау, келешекке керектеп кенді сақтау, етігімен су кешкен ерді сақтау, етігімен су кешкен сол ерлерің, керек қой бодан қылма елді сақтау, намыстың биік шыңы білсеңіздер, жаның шығып кетсе де жерді сатпау, айқай ай. Арландай әр азамат жортып жүрсі, асаудай құрықты емес мөңкіп жүрсі, көзді жұмып осыны армандаймын, сол арман жас буынды желпіндірсе, қазақтың жігіттері өз жерінде аяқтарын нық басып еркін жүрсі, қасына жанын қияр жолдас шинап, басына түлкі тымақ бөркін кисе, сырға тағып бикештей бұраңдамай, батырлардың семсердей сертін білсе, қамшыны екі бүктеп қолын ұстап, думандатып домбыра шертіп жүрсі, жар сүйіп жорға мініп торқа киіп, мынау байтақ жерімде шалқып жүрсі, тарықса да құдайдан медет сұрап, қорықса да құдайдан қорқып жүрсе, айқай ай. Бісміллә, тілімізде шын кәлимәм, ұл едім жақсы сөзбен ділдә жиған, айтыс соңын тілекпен түйіндейін, бұл менің айтыстағы бір қағидам, келешегі керемет ел болайық, жоғалмай қыздан иба ұлдан иман, кеудеде намысы бар ұл баспаса, кең далан кімге керек құрдалиған, бабамның төккен тері шашқан ғана, сақтасын су болғаннан құмға құйған, айқай ай. Рахмет ақындар, құрметті көрермен, қос ақынға қошемет білдірейік. Ар алдында мен өзімді әрдайым дар алдында тұрғандай ақ сезінемін деген екен ақын Сәкен Иманасов. Сол тақырыпты бүгін біздің қос ақын жақсы жырлады деп есептейміз. Олай болса, алдымен қазылар алқасының бағасын білейік. Бақыт Жағыпарұлының ұпайы 10, 10, 10, 10, 4, 10. Рүстем Қайыртайұлы 4, 10. Құрметті көрермен, біз жүргізушіге киім ұсынған Жадос әні екенін естеріңізге саламыз. Дональд Трамп пен Ким Чен Ынның арасын жақсы білесіздер барлықтарыңыз. Елдестірмек елшіден, жауластырмақ жаушыдан дегендей, қос саясаткерді Астананың төрінде айтыстырайын деп отырмыз. Олай болса, ақындар, екінші бөлімді бастаңыздар. Біздерге тағы деді ғой, ай біздерге тағы деді ғой, бір белестен асыңыз, басқа адамның кейпіне енсінші енді басымыз. Бәкең Дональд болсыншы, қалай болар осымыз, мен Ким Чен Ын боламын, қазақтарша айтқанда кішкене ғой жасымыз. Айналайын ағайын, қос мықтыға құрметтеп, айтысқа қиқу қосыңыз айын. Ау кімсің сен десең, егер де Ким Чен Ын деген атым бар, оттай боп лаулап лапылдар 35 тоу жасым бар, Ким Ир Сен деген атам бар, Ким Чен Ир деген папым бар, солтүстік Корея дейтін темірден қатты затым бар, қойныменен қоншымда зымыран уран атым бар, сескенеді дәлменен серке боп жүрген пақырлар, жаулап алмақ түгілі жаныма кім бар жақындар, Сталинмен дост болған Ким Ир Сен атам батырнар, коммунизмнің қашауы ақшыға кеткен ақым бар, айтысқа шыққан Трампқа айтатын қанша датым бар, жауынгер қалқым тұрғанда, бомбым мен танкым тұрғанда қасқайып сөйлер қағым бар ай. Ау Дональд Трамп аман ба, Дональд Трамп аман ба, сәлемім осы ұғарсыз, жас жігітке қалайша сіз енді қарсы тұрарсыз, қойны қоншың ақшада, мән бермейсің басқаға, дүниеменен сыңарсыз, 94 жас жасаған Фред дейтін әкенің жалғаған ізін ұлансыз,
жас жеңгемізбен жарасқан 71-дегі қырансыз. Президенттермен кездессе қолын қысуға құмарсыз. Ақышты біраз сынасам шырт ете қалмай шыдарсыз. Наркомандары көп елдің ертеңі бұлдыр күмәнсіз. Бір жынысты некені заңдастырған кім арсыз? Еркекке еркек үйленсе, әйелге әйел үйленсе, не дейсіз енді бұғансыз? Төбеден түскен шашыңды парикпен жасырған менен менің айтқан сынымды жасыра алмайтын шығарсыз ай. Тесетін біз табанай, қоясың енді келіп жүз талабай. Бір туған бауырына қайырымсыз ақылман бола қапсың қыз далағай. Ай, сөзіңнің астарында гәп бар екен, ояуаны зымиян ақпар екен. Кім сенер Сталинмен дос болған деп дейсің бе, соны бүгін мақтан етем. Ұлы деп мадақталған ұлы Сталин талайды талайларды түрмеге жапқан екен. Сол Сталин қазақтың зиялысын қалық жау деп шетінен атқан екен. Ақыл аяз кім сенер сенің атаң дос болатын адамды тапқан екен ай. Ау, қарағым өз өзіңнен бүлініпсің. Қандауыз саясатқа жүгініпсің. Атаңнан қалған әлде аманат па, Сталиннің сұмдығын сіңіріпсің. Бас тартсаң ада көді ымырадан, болады мемлекетіңнің күні қараң. Атымға сенген кешегі ысысырда ақыры тоз-тоз болып ыдыраған ай. Ай, Ким Чен Ин, Ким Чен Ин, тірегің сонда кім сенің? Итпен күріш жеп өскен, ақышпенен егескен, ақыры иттей қыңсылап қиылар бүгін тірсегің. Ай, Ким Чен Ин деген кім еді? Ким Чен Ин деген кім еді? Дональд Трамптың қасында президент мен болдым дәл 71 жасымда. Әлемге кеткен даңқым бар, әлемге кеткен даңқым бар. Ұраны болған ежелден еркіндік дейтін салтым бар. Әр жақтан келіп құралған, әр жақтан келіп құралған 300 миллион халқым бар. Ел байлығын айтайын, кем байлығын айтайын. Күміспенен ұруда, күміс ұруда кентасы жарқылдаған алтын бар. Мен секілді қыранға, мен секілді қыранға қолы жетпес қарғалар етекте тұрып қарқылдар. Ай, мені кімге тең едің? Ойыңның айтшы себебін. Шеңгелімді батырсам, сазайыңды беремін. Қаршығадай шүйілсем, қабырғаңды сөгемін. Ай, сен қауқарсы шымшықсың, алашың ұстай тебемін. Мен өрмекші сен шыбын, жолыңа өрме көремін. Атжал айдақардай арбаймын, атжал мандай жалмаймын. Райыңнан қайтпасаң қаныңды судай төгемін. Топан судай басамын, топан судай басамын, ағылық бетсе бөгенім. Ақылың болса аяңда, ақылың болса аяңда, батыңның басын тежегін ай. Айтқан сөзі не деген ұран деді? Бұл дәкең жоям деді, қырам деді. Сарабда саясаткер өйтпейді ғой, сыпайы сөйлесейші бұған кері. Теңемей тіршіліктің басқасына анықтама бердіңіз баспасына. Түсінбей тұрғанымды қарасаңшы, кіргендей запарықтың бақшасына. Мына кісі ақыштың патшасы ма, әй жоқ әлде аңқұстың патшасы ма? Уай, ау десең де ақшымның дүршағы ғой, тұрған жоқ мені титтей құрса бүрей. Зымыраның түбіңе жетеді деп зымырап болмаңызшы мұнша дүлей. Кімдер кімнің түбіне жеткендігін мен айтсам, саған бермес мұнша бір ой.
кешегі Хиросима Нагасаки Жапонның уғыйылған құрсағы ғой. Соларды жер бетінен жою үшін АКШ барлық бомбасын жұмсады ғой. Енді келіп ештеңе болмағандай зымыраның зиян деп ұрсады ғой. Бұл сөзді ақыл қылып АКШ емес, Қазақстан айтса маған бір сәрі ғой ай. Ау, бұл айтқан дерегімнің бар дәлелі. Айда кетіңдап көрші онда мені. КСРО Семей дейтін атырапқа 40 жыл атом бомба жарған еді. Империя құлағанда қару біткен Қазақстан жерінде қалған еді. Ядролық державы болам десе, оқшантайы қолында болған еді. Бірақ олар бас тартып, бассыздықтан басындағы бейбіт жолды таңдап еді. Бітіспеген елдерге бітім айтып, саммиттер өткізіпті санға делі. Үлгі алсақ қазақтардан үлгі алайық, үркітіп айта бермей әр бәлені. Болмаған КСРО-ның әменгері, ай жалғыз, күн жалғыз деп төбеңдегі, бейбітшілік керек деп Назарбаев жиындарда айтып жүр әр елдегі. Зуылдатып зымыран ұшырмайық, тәуір елге айналыпты әлемдегі. Қарумен қорқытпастан үркітпестен, бәріне достық жолдап сәлемдеді. Атымның қуатынан бұл заманда ақылдың күшті екенін дәлелдеді уай. Ай, кимченин, кимченин, үйірі болмағын дүрмекке. Қос Кореян бүлініп, бөлініп, басқаша өмір сүрмек бі. Ағайынды бауырлар екі жақта жүрмек бі. Кел оранда екеуіміз, келісімге келейік бүкіл дүние жүзінің тыныштығын құрметті. Болашағын қандайық, ұлт сенімі ұлдардың. Келешегін ойлайық, күнәсіз бәк қыздардың. Ядродан бас тартып, үлгі болып тұрған кім? Қаңтарда ғана кездесіп, сөзіне құлақ бұрғанмын. Атымыңнан бас тартып, атымыңнан бас тартып, Қазақстаннан үлгі алғын ай. Ау, бірлікті болсаң егер ұмыт құшақ, жүргізер жымыс қылар үгітті сақ. Бөлінем деп бөлінген жоқпыз біздер. Дұшпандар қаққа бөлді бүлікті сап. Азияда Қазақстан дейтін ел бар. Әркімге ашатығын күліп құшақ. Соларды екіге емес үшке бөліп, жасасам дейтіндер бар қырық пышақ. Бірлігі жоқ халықты бір оғатпай, жаула оңай ішіне іріткі сап. Тек тайғырды қуалап сыртқа тепсең, құлының әркім мінер құрықты сап. Жұтылып кетпеу үшін жілік құсап, түтіліп кетпеу үшін түбіт құсап. Елдегі ынтымақты сақтаңыздар, шөлдегі жалғыз ғана құдық құсап ай. Ал енді екінші бөлімнің бағасын білейік қазылар алқасына. Бақыт Жағыпарұлының ұпайы. Дональд Трамп. 10, 10, 10, 10, 4, 10. Рүстем Қайыртайұлының ұпайы. Түгел 10. Алтынбек Қоразбаев, пікіріңізді білсек. Алып елдің жаңағы төрағаларының бет-бейнесін бізге ашып берген сияқты. Енді одан артық не айтады? Қолынан келген дұрыс шығар еді. Рахмет, маған ұнады. Рахмет, пікіріңізге. Әсия Беркенова. Саясатпен айналыспасаң, саясат сенімен айналысады деген сөз бар ғой. Сол айтқандай, бұл екі жігіттің де өзінің заманына сай, осы әлемдегі ел басқарып отырған жігіттердің деп айтсақ, қазақылап жаңа өздерінің пиғыл әрекетін әлемдегі деңгейдегі рейтингін біліп алғандығы көрініп тұр. Бірақ біздің бір жерлесіміз әскерге барғанда суретші болған екен штабта. Қандай плакатты жаңағы үгіт плакаттарын салсам, бүкіл солдаттың түрі қазақша болып шығады дейтін. Сол айтқандай, бұлардың Трампы да Ким Чен Ын да қазақылау, Трамппенен қазақылау Ким Чен Ын болып шықты ғой деп ойлаймын. Асан Әлашымов. Енді қазақша айтқанда молодцы. Рахмет, пікіріңізге қысқа да нұсқа. Намаз оламаш. Қалауын тапса қар жанат дейді. Халықаралық саясатты да керемет айтысқа арқау қылды. Жаңа Асияның айтқан ойы менде де бар. Кім Чен Ынның ойлау
деңге біздің Рүстемдей болса, дүниеде проблема көп болмас еді. Рахмет, енді Жүрсін Ерман пікір білдірмей тұрып, сарапшыға кезек берейік. Не айтар екен, Бауыржан Қалиолла, не дейсіз? Бақыт Жақпарұлы болса, ауыз әдебиетінен мейлінше сусындаған, айтыстың негізгі алғышарты суырсалмалық болса, Құлманбетші құйындатып, жамбылша жаңбырлатып сөйлегенде, бүгін ертең тосыла қоятын ақын емес. Ал Рүстем Қайыртайұлы болса, бұл заманауи, кітаби ақын, сондықтан Рүстемнің сөзі сұлулау екен деп, бақытты, немесе бақыттың сөзі сәл жеңілдеу екен деп Рүстемді төмендетуге болмайды. Екеуі де тең, сақалын сыйласақ бақыт, бақыт басымдау, мақамын сыйласақ Рүстем басымдау, қалған сөз түйін жүгіңде. Жақсы, пікіріңізге рахмет. Енді Жүрсін аға, қалмақ тағы да сізге түсіп отыр. Ақындардың екі бөлім бойынша ұпай тағы да тең. Біреуін келесі айналымға шығару керек. Қазылар түгілі сарапшымыздың өзі маған сарасалды, аударасалды. Жауапкершіліктен қашып отыр. Қазақстан қазір әлемдік деңгейдегі мәселелерді шешетін санаулы мемлекеттердің қатарына қосылып келеді. Қазақстанға қайрылмайтын халықаралық саясат жоқ. Әрге бармай-ақ, кеше бір жыл бұрын Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болдық. Кеше жылдың басында бір ай Біріккен Ұлттар Ұйымына төрағалық еттік. Оның алдында елбасымыз бүкіл темді елдерінің ішінен бірінші болып, Путин бара алмай жүрген Трамппен қол алысып сөйлесіп, қаншама еліміздің атында жылы сөздер айтқызды. Бізбен санасады барлығы. Енді бүгін айтыстың тақырыбына мынау Ким Чен Ын мен Дональд Трамптың арқау болуының өзі біздің айтыстың да аясы кеңейіп жатқанын көрсетеді. Мынау екі ақырымыз дипломатиялық мәселелерді шемішкедей шағып отыр. Сол екі президенттің енді осы екі бөлім ақылы артық па деп ойлап қалдым. Ал енді өлең құрылысына келсек, мен таға алмаймыз. Қиналған Жамбыл жері осы болып отыр. Сондықтан өз басым екеуінде тең түсіріп ары қарай сүйреп кетуге дайынмын. Жоқ, түсінікті, құрметті көрермендер, бұл соңғы жұп. Сондықтан да бір ақынды айтыстың ережесі бойынша келесі айналымға шығарды. Көрермендерін сұрасақ қайда? Рүстем шықсын ба? Бақыт шықсын ба? Қалай санаймыз? Кім? Не істейміз? Не істейміз? Бақыт Рүстем шыға берсін деп отыр ғой, соның сөзіне тоқтайық. Рүстем келесі кезең көр. Жақсы, құрметті көрермен, айтыстың келесі айналымына өткен Рүстем Қайыртайұлы. Қошеметтеріңіз. Құрметті көрермен, Жүрсін жүректерінің алғашқы айналымы аяқталды. 20 ақыннан біз 10 ақын келесі айналымға өтті. Оның ең соңғы өткен өздеріңіз көп болғандай Рүстем Қайыртайұлы. Құрметті көрермен, ақиқат айтыста айтылатынын ұмытпайық. Біз сіздермен келесі апта қайта жүздесеміз. Айтыстан айтысқа аман жетейік. Тарқамасын қуаныш базарымыз, көп болсын оқыған мен жазарымыз. Бақыттай ағалардың арқасында жайнады бүкіл елге ажарымыз. Рүстем тарқамасын базарымыз, көбейсін өлеңді де жазарыңыз. Үлкен менен кішінің сыйластығын ұғынсын осы айтыстан қазағымыз.